Елбасы туған жер бағдарламасын іске асыруға шенеуніктерді, кәсіпкерлерді, зиялы қауымды, жастарды жұмылдыруға тапсырды. Елге танымал азаматтар мен қалталы кәсіпкерлер өздері туу өскен мекенінің жағдайын жасап, тұрмысын түзеуге қолдан келгенше атсалысулары қажет. Президент бұл жұмыс жергілікті билік өкілдерінің міндеті екенін көрсетіп берді. Осы орайда қаламызда кәсіпкердің қаражат бөлуімен және қолдауымен жаңа тыныңбақтың құрылысы басталып жатыр. Қазір осы жерде салынған дәмхана бұзылып, орнына тыныңбақтың құрылысы жүргізіліп жатыр. Жоба тамыз айында тапсырылады деп көзделуде. Туған жер бағдарламасы бойынша осынау жобаға 40 миллион теңгеден астам қаражат бөлінген. Еуразия даңғылы бойында орналасқан тыныңбақта спорт алаңқайы, балалар алаңы, 14 отыратын орын, 8 шатырлы орындық, 26 жарық шамы қойылады және 50 түптен аса емен мен қарағай отырғызылмақ. Тыныңбақтарды абаттандыруға 5 жобалық сметалық құжаттама жасақталды. Оның ішінде мына біз тұрған 36 мектептің ауданындағы тыныңбақ жергілікті кәсіпкерлердің есебінен жасалып отыр. Мердігер мекеме мұнда автокомбинат жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Аялдама алаңындағы өз орнын босатып беріп жатырған кәсіпкер де туған жер бағдарламасына өз үлесін қосып бағуда. Сделано на благо города. Бұл қала игілігі үшін жасалып жатырған жұмыс. Универмаққа келген адамдар, балалар осы жерге келіп демала алады. Келешек ұрпақ дамыған заманауи қалада өмір сүруге құқылы. Мамандардың айтуынша, қазіргі күні тыныңбақ құрылысына қатысты осындай 5 жаңа жоба дайын тұрған көрінеді. Эльмира Рахмешова, Нұрлан Қонашев, Рустам Жумашев, ТДК 42, телеарнасы.